Ал Жапонияда соңғы аптаның ішінде бірден 3000 адам ауруханаға түсті. Бұған ыстық ауа райы себеп. Аптап ыстық маусым айынан бері қайтпай тұр. Өкінішке орай екі тұрғын көз жұмған. Ал алдыңғы аптада ауруханаға жатқызылғандар саны 5000-нан асып еді. Естеріңізге сала кетейік, былтыр күншығыс елінде ыстықтан 100-ден астам адам ажал құшып, 53 000-ы зардап шеккен болатын. Дәрігерлер тұрғындарды бас киімді тастамай жүруге, суды көп ішіп, күн астында көп тұрмауға шақыруда.